Сәлем достар! Үздік педагог каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Бүлкенбаева Әйгерім Дәулетиярқызы. Бүгін сіздердің назарларыңызға 2023-2024 оқу жылында білім күні 1 қыркүйекте ұсынылатын тәрбие сағатын талдамақпын. Тақырып мектеп мейірім мекені. Сабақты панорамалық сабақ үлгісінде таныстыратын боламын. Бір ескертетін жайт бар. Егер де менің каналыма тіркелген болсаңыз, осы сабақты соңына дейін қарасаңыз, комментарий мен лайкты да аямасаңыз, мен әрқайсыңызға дәл осы сабақтың әзірлемесін электронды нұсқа үлгісінде және де презентацияның өзін сыйлайтын боламын. Сабақты өлең жолдарымен бастауды ұсынамын. 3 қатарға мынандай тапсырма бересіздер. Бірінші қатар бірінші тармақты, екінші қатар екінші тармақты, үшінші қатар үшінші тармақты және барлығы бірдей төртінші тармақты оқиды. Бүгінгі тақырып қандай болмақ деген сұрақты қоя отырып, оқушыларды 1, 2, 3-ке санатып, киелі мекен, білім ошағы, алтын ұя деген топтарға бөлесіздер. Осылайша тақырып мектеп мейірім мекені екені айтылады, сабақтың мақсатымен таныстырасыздар. Сабақ Беспальканың дамыта оқыту технологиясына негізделеді. Оқушы сатысы, алгоритмдік саты, эвристикалық саты және шығармашылық саты. Оқушы сатысында егер мектеп болмаса деген сауалды қойып, әр топ өз жауаптарын постерда қорғауларына мүмкіндік бересіздер. Әрі қарай алгоритмдік сатыда менің атым Қожа фильмінен үзінді келтіресіздер. Және де киелі мекен тобына мектептің мейірімі Қожаны қалай өзгертті? Білім ошағына Рахымов ағайдың мектептегі орны қандай? Алтын ұя тобына Майқанова Қожаны жақсы көрді ме? Деген сұрақтар қоя отырып, Попс формуласы негізінде жауап берулерін сұрайсыз. Эвристикалық сатыда құлаққап әдісі жүзеге аспақ. Парта, қалам, мектеп. Яғни топтан мектеп мейірім мекені тақырыбына саятын сөздерді жасырады. Құлаққап киген адам оны тауып алу керек. Бұл құлаққап әдісін жүзеге асыру мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Бұл тұста шығармашылық құндылығы жүзеге асатынын ескерткім келеді. Әрі қарай шығармашылық саты. Бұл тұста жарнама беруді жөн көрдім. Мен және менің мектебім тақырыбында оқушылар жарнама жасау керек болады. Еркін форматта. Қай топтан озып кетеді және олардың креативтілігіне, қиялына тікелей байланысты. Сабақты қорыту үшін, рефлексия үшін бір әдісін қолдануға болады. Ең бірінші бір сөйлем келтіреді, сол бір сөйлемді бір сөз тіркесіне, кейін бір сөзге қысқартады. Өздігінен ізденіс тапсырмасы видео челлендж түсіру менің сүйікті мектебім. Сабақ Мағжан Жұмабаевтың сөзімен қорытындыланады. Құрметті достар, Үздік педагог каналында үнемі жаңашыл ойлар оқырманға жол тартады. Соңына дейін видеоны көрген болсаңыз, менің WhatsApp нөміріме хабарласып, скрин жіберіп, сабақтың әзірлемесі мен презентациясын ала қойыңыздар. Келесі сабақ бұдан да қызық болмақ. Дарын зерде ғылыми жобалар байқауына жұмысты қалай қорғауға болатынын түсіндіретін боламын. Ендеше каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!